Заман көп затты мұттырады, естен тайдырады дейділер. Аман ешақлы еллар кетсе де, яшау қайтып тұрленсе де, шанышып ауритаған яралар бітпейді. Бөтінді ол зат олаталық қауғадың отында ең юық адамларын йойған әйеллерге өтеді. Марух кешуының ярасықлы таулары, йоллары көп затты көрген, көп затқа шат болған. Олаталық қауғада бұ спайлы ерде бізім балинші ердесілеріміз егітлерше, батырлерше янларын бергенлер. Бұнлерді олардың даңқын биік таулардың түбінде орналасқан естелік білдіріп тұрады. Түзілген әдетпен елда да Қарашай Шеркеш Республикасының халқы ұйымының депутаты Мұратхан Михайлович Ноғай район елшілерімен біргелес Марух тау кешуін йоқлайдылар. Естеліклерге қарау беріп, ян-яғын тазалап ярастырадылар. Елді яудан сақлаған батыр жүректі болған егітлердің алдында басларын иеділер. Мен сізге бүгін айтқым келеді. 75 жыл кеткен қауға қара қаза қауға кеткені. Сол заманда бізім көп адамдарымыз өлген. Мына жерде 6 бізім ноғай адамдарымыз көмілген. Көтересіне де ясауға айтамын. Жылда бір күнді бір затқа да қарамай, 2 сентябрьде мында келіп, мында дуа етіп, дуа ететін болсаңыз. Или просто мені дейтіп келіп, мында тазалап нерін бір шешеке салып кетсеңіз, бет сізге разы болады айтамын. Олар біз үшін өлгенлер. Біз әру яшаң үшін яшамай керек бізде өлгенлер. Соны бұтпа керек тұңыз. Бүгінгі күн бек үйкен разылығымды білдіремен Межовлардың әйеліне, Әділхақтың муниципальный образованиясының үйкеніне, Қаплан Керейтовке, мында келген бізім адамдарға қосылып келген адамдарға міне сүйтіп келсеңіз бір-екі адам болып мында бізім жігіттерді мұттырма керек тұмыз. Біз оларды мұтсақ, басқаларды мұтақ. Біз мұтпасақ, оларды біреуді мұтақ тұ. Көтеріңізді міне бүгінгі күнде міне 9 майда праздникте мен сізді көтеріңізге де ем нәсіп, тынышылық. Ендігі арбатын қауға болмасын. Бізім өксіз балалар жыламасынлар. Бізім еркектер қауға кетіп қалып, мында көп өксіз пішелер қанылар. Олар әйелдер де болмай, балалары да болмай. Ені сөйтіп көп жылар жасап, сөйле олар дүниядан кешкен жерлері енетілі болсын. Соларды мұтпаңыз. Адамдар өзінің соң анай алдында болған затлардың мұтқан халық, о халық жасалақты. Мұтпаңыз жігіт адамдарымызды. Солар үшін бір күн келіңіз. Тілеймін сізге. Игіліктер сізге, сағынамын. Сары тамбыз айының 27-сінде Марух кешуінде немецлер бізім партизан отрядымызды қамалап, икон қан төгіс еткенлер. Бауырдасларымыз Марух кешуін фашист ертқышылардан сақылап, Кавказ тау арқасын өтпеге жол бермей егітлерше соғысқанлар. Янларын елі үшін құрманлық етіп бергенлер. Сол соғыста Еркенюрт ауылының яшаушысы Баубек Мижевті ауыр яраланып, өлтүрледі. Соны көріп, атасына ярдам етпеге ымтылған кішкей партизан қыз Қырымхан Мижеваға да ядра тиіп, яшауы бір дақиқада үзілінеді. Партизан отрядында түрлі мілетлі әскершілер болған. Тауке шуын қоршалаушыларға құралған естелікте 22 адамның атлары язылынып, өмірлерге тарихқа кірген. Олардың алтауы ноғайлар. Бәрі қарлаштар, елдастар. Біздің де бүгін келгеміз, міне есімізге түсірмеге біздің қарлаштарымызды, юықларымызды, ауылдастарымызды. Солар біздің естен шықпаған алықсын. Бұлайда біздің со қарлаштарымыз бар, қайдан қарлаштарымыздың қарлаштары бар, солардың тұлдықлары бар. Солар міне көп әлемге егі яшауға бермеге шалысқанлар. Солардың есімізден шықпай, бізден кішкейлер, бізден оннан кішкейлер өмір яшауына сорын бұтылмағынан әлетсін. Әлігі заманда қайсы халқта шынты патриотты тәрбиялау манелі ісекен яқшаңлайды. Оларды елдің пайдасына белсінлі әрекетлеуге тарту, халықтың саният асабалығын, әдет елді сақлап үйрету ептей болып үзілместен арқа-арқадан көшпе тиісілі. Солды да бұ үсте біріншілей яс несілді патриотлық аңында тербиялауман, аталықтың тарихын білдірумен бажарланады деділер иылыста сөйлегенлер. Бәхілі қардашылар, елдасылар,
Былайда қауға заманда біздің ауылдасыларымыз, қардашыларымыз қауға етіп былайда ян бергендер. Біздің атамыздың дядясыман байрудың қарындасы, аптесі қалған. Сол күнде біз бұтпаймыз, бұтақтымыз, Алла мұттырмасын. Бағалы мүлетім, жиылған мүлетлер. Кегеміз біз бұнда, мұны мұнда ятады біздің ауылдан партизан 4 әдем. Түшілері ең, сұпатлары ең, түшілерін танып алыр кісілері ең, тек тұқымлары қаған, сол тұқым үшін келеміз. Қардаш қауымда жиылады, қаған нелер, но сұпатларын танымайдылар, нетпейділер. Но янымыздан, есімізден кетейбі ең, ятқан ерлері кемсақ болсын, ярық болсын, өміріне мұтяқтатуымыз, үйреуімізді тұрақылар. Мұрыстан Межевқа бұйерлер бетінді кие, мұнда оның юықлар қалған. Мы, жители Ногайского района, сегодня приехали почтить память погибших в Великой Отечественной войне, партизаны, которые сложили головы ради нашего будущего. Я сам состою в партии КПРФ. Кроме этого, среди павших в Великой войне здесь есть мои родственники Мижевы. Я сам Мижев. Мы сегодня организовали этот выезд, почтить их память, а культуру ли вокруг памятника их. Возложили венки, и я думаю, эту традицию мы обязаны передавать будущему поколению. Каждый год будем организовывать эти такие выезды. Бұл ұлатал қауғадың еңу күнінің 75 еліғын байрамшылайықлар. Бұл Ноғай районының яшаушылары рейстіққа тағылған еңу байрағының копиясын алып келгенлер. Неге десе сол байрақты, бізім ердеслеріміздің де қан тамшылары бар, деділер делегациядың вакілдері.